Махаббат бер маған тағдыр, махаббат бер маған. Ешқашан ешкімде ешкез болмаған. Вау, қандай ғажап! Димаш Құдайбергеннің командасының мүшелері Расул Усманов және Диана Тұржанова және өзге команданың мүшелерінде студияға Шахра, Ерлан Бекчурин, Мансур Айтбаев, Темірлан Олжабаев, Ернат Наурыз, Бауыржан Сейфуллин қарсы алыңыздар! Өте бір-бірін ерекше сыйлайтын команда екен. Сен отыр, жоқ, сен отыр. Ал көргенімізде қуаныштымыз. Дәл осындай құраммен жаңа жылдық шығарылым, мерекелік шығарылым, келе жатқан жаңа жыл құтты болсын баршаңызға. Енді жеке-жеке жиі сұхбаттасамыз негізі. Енді келіп жатқан қонақтарымыз бар. Бәріңізді көргенімізге қуаныштымыз. Енді DQ Team деп шақырып жатқан дүние барлығында байланыстыратын ортақ команда, Димаш Құдайбергеннің командасыздар, Stranger деген 3 жылға созылған үлкен бір әлемдік турды аяқтадыңыздар. Құтты болсын. Енді осы турасында сөйлесек, тілдесек, өздеріңіз туралы айтайық, бір мерекелік атмосфера жасайық. Тур қалай аяқталды? Ерлан мырза, өзіңіз бастаңыз. Алдымен армысыздар, құрметті көрермендер. Турымыз ойдағыдай аяқталды. Сіз өзіңіз айтып өтіп кеткендей, жаңағыдай 3 жыл өтіп кетіпті. Оны өзімізде білмей қалыппыз. 3 жыл өткен біз үшін күні кеше сияқты еді. Алматыда бастап алды. Енді алдымен Stranger атты турымыз сөйтсек, оған да 3 жыл өтіпті. Керемет. Енді команданы таныстырып өтеге? Иә, командадан енді кім қандай жұмысқа жауапты, кім немен айналысады, барлығын өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Өзім таныстырып өтейін. Алдымен енді өзім білетіндей саунд продюсермін, шығармашылық және техникалық топтың жетекшісімін. Мына оң жағымда отқан Бауыржан Сейфуллин деген біздің бауырымыз. Бұл жігіт хореографияға жауап береді. Барлық биін қоятын осы жігіт Димаштың. Одан кейін Ернат, Темірлан мен Ернатты білесіздер. Олар біздің домбырашыларымыз. Осы домбыраны, қазақы өнерді күллі әлемге танытып жүрген жігіттердің бірегейі қазіргі таңда. Одан кейін Расул. Бұл жігіт біздің командада бэк-вокалист болғаннан кейін бэк-вокал құрамының жетекшісі. Өзім енді жұмысты бөліп барлық балаларға бөліп берген болатын. Әркім Бауыржан бишілерге жауапты болса, Расул бізде бэк-вокалға жауапты. Одан кейін Мансур деген бұл Димаштың інісі десең. Мансурда қазіргі таңда өте сондай тез, былайынша айтқанда, тез қарқында дамып келе жатқан бір гений музыканттардың бірі деп ауыз толтырып айта аламын. Қазіргі концерттерімізді көріп жүргеніңіздей, өзінің өнерін көрсетіп, халықтың қошеметіне ие болып жүр. Димаштың інісі болғаннан бөлек, бұл жігіт өте профессионалды музыкант. Кәсіби музыкант. Одан кейін Диана қарындасымыз, Диана да бізде бэк-вокал құрамында. Құрам бізде халықаралық құрамнан құралады. Бұл жай ғана біз кішкене құрам болып келіп отырмыз. Былайынша енді 50-ден астам адамдарымыз бар. Көпсіздер, күшті. Негізі көп бізде. Ал енді командаға кім қалай келді, қалай қосылды? Өздеріңіз бастасаңыз, Ернат мырза, Темірлан мырза. Қайырлы кеш, тағы да баршаңызға. Біздер командаға енді алдыңғы эфирларда да айтып өткендей, ең басында Димаш I'm Singer жобасында Дайдидау әнін орындаған кезде біздер сүйемелдеген болатынбыз. Әп сәттен бастап, сосын кейін бастау туры басталды. Сол жерде бастау деген группа құрылып проект ретінде Ерлан ағамыздың қолдауымен осылай өзіміз жеке әртіс ретінде де осылай сахнаға жігіттер сіздер де болуларыңыз керек деген ниетпен бізде де жеке бөлек проект ретінде қазіргі енді Ерлан ағамыздың жұмысында біздер Димаштың проектісінде Олжас Құрманбек бар қобызшы, біздер проект ретінде Расулдар бар деген сияқты барлығымыз жеке бөлек проектпіз, бірақ бір командамыз деген сияқты. Сол Дайдидау уақытынан бастап біздер 2017-тен уже 8 жылдың жобасында 9 жылға жеке жоба бар сонда, команданың ішінде? Бөлек. Расул мырзаға сұрақ қойғым келіп тұр осы ретте. Дауыстарыңыз ғажап. Диана екеуіңіз жаңа кәдімгідей тамсандық. Оған дейін деп өнеріңізге тәнтіміз, көріп жүрміз, театрда да көреміз. Команда турасында айтып өтсеңіз, қалай келдіңіз? Жалпы өзіңіз тек бэк-вокал емес, өзіңіз де бөлек орындаушысыз ғой осы турасында. Біріншіден қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Мен бұл командаға 2017-2018 жылдары осы Ереке
ерлан ағаммен осы бір ғимаратта бірге жұмыс жасағанбыз. Ол кезде біздің театр Астана мюзикл театрында жұмыс жасаймын. Дәл сол театрда, сол ғимараттың ішінде ерлан ағамыздың студиясы болды. Сол жерде бір орталық концерт залында қателеспесем, иә, дәл сол жер. Көрсеміз, сол күннің бір уақытында шақырды. Біздер ол кезде мюзиклдың бэк-вокалын жазып жатқанбыз. Кәдімгідей үлкен проект. Соны жазып бір сәтінде Ерлан аға мынандай бір ән бар еді. Сол кішкене бір жарты сағатқа қаласың ба деп. Мына әнді жазып тастау керек деді маған. Білмеймін неге мен таңдағаны деп айтып қояйын. Иә, сосын сөйтіп қалдым. Әнді жаздық, содан кейін жақсы болған сияқты. Ол жазғанымыз, содан кейін тағы бір 2-3 әнге шақырды. Сөйтіп, содан кейін мен білдім. I'm Singer жобасына, осы Ерлан ағамыз. Сол Оралдан бастап, Оралдағы студиясында жазып, содан кейін Астанаға көшіп, сол жерде жасап атқанын сол кезде біліп, сол кезде бір әнін тыңдатты, оған да бэк-вокал жазып көрдік. Міне осылай басталды негізі. Ерлан аға, мені осы топқа алып келген, осы құрамға алып келген. Не үшін алдыңыз? Әлі де білмейді. Өзі білмей тұр жауабын. Білмеймін, иә. Айтпадым. Ол бөлек. Енді Димаштың сахнадағы цитатасынан, ол керемет қуатты дауыс, кең диапазон иесі, актер және ұстаз. Расул сіз туралы айтып жатыр. Сахнада осылай мақтап тойыңызға келмей қойғаны бар ма? Тойым, иә, ондай бар. Тойыма келмеді дегенде, біздер дәл сол танысып, бірге бэк-вокал жазып жүрген кез болды. Бір жарты жылдан кейін ғой деймін. Сол жалпы өмірлік жоспарларымыз туралы, жеке өміріміз туралы әңгімелер кетті. Сол кезде ол менен сұрайды. Қашан үйленетін ойың бар ма деп. Мен де сұраймын, одан ол да айтады, иә бар деп. Сөйтіп бір кезде маған, мен айттым, бұйырса, осы жазда үйленейін деп жатырмын. Осындай жоспар бар десем, болды, қашан деді. Түсінбей қалдым, мен барам ғой деді. Уже барып тұрмын ғой деді. Білмеймін, бәріне сөйдеп айтады шығар деп, мен де ойлап тұрмын ғой, ладно деп айта салдым. Мынандай күні. Все деді, кетіп қалдық сосын. Басқа әңгіме, ән айтамыз, кетіп қалдық. Сосын той болатын күні, бірінші қыз ұзату ғой. Осы қыз ұзату кезінде оған айтқан да жоқпын. Кеттік, ол кезде үйде болып жатыр. Сол келіншегімнің үйінде, үлкен үйде болып жатыр. Бір кезде тойдың ортасында маған звондап тұр. Қарайым, Димаш. Түсінбедім, не болды екен деп. Жайлап, алло, не болды, қалайсың десем, адресті жібермедің ғой дейді. Сосын менде деген ана кезде басталды. Іштегі кішкене жүрегім дүрсілдеп. Сосын айттым, қасымдағы жігіттерге айттым, қазір келе жатқан сияқты. Сонда да мен сенбей тұрмын ғой келе жатқанына. Нұрболға звондаймын, жігіттерге звондаймын. Келе жатыр сөйтсе. Келді бір кезде дворға, өзім шығып күтіп алдым. Машинадан шығарып алған кезде бүкіл көршілер көріп қалған, бәрі бүйтіп қоршап алған, жібермейді ананы үйдің ішіне. Фан-митинг басталды. Иә, фан-митинг уже басталып кетті. Сосын жайлап алып, кімдер көршілерге түсіндіріп отырмын. Қазір кіріп шықсын, хотя амандасып кетсін, кешіріңіздер деп сөйтіп шығарып алдым. Барып, енді жолда баратқанша айтам ғой. Сен енді қайда баратқаныңды түсініп тұрсың ғой. Қазір не болатынын түсінесің. Иә, түсінемін мен. Мен сол үшін келіп тұрмын ғой деді. Сол кезде құшақтады. Бірге кірдік. Болды. Ары қарай не болған енді өздеріңіз. Иә, примерно ойлауға болады не болған. Бүкіл қонақтар үндемей қалды. Ешқандай дыбыс жоқ. Димаш кірді, бәрі қарап тұр. Мен тосып бірнеме болып жатқан. Ешкімде үнсіз. Сосын тұрады да бәрі. Осылай кетеді ғой. Барлығы қошемет. Содан бері сүйікті күйеу баласың ба? Иә, содан кейін солай болды. Амандасып, әрбірімен амандасып сөйтіп не істеп кетті. Той жайында қалды. Шыны керек. Қазір ошақ басында жоқ Расул. Тамаш, керемет хикая. Араларыңызда бір қызғалдағы отыр, сұрақ қойғым келіп отыр. Мен сенің әртіс болатыныңа сенемін деп, әжеңіздің сенімі Димашпен бірге бір сахнаға алып келді. Иә. Енді командаға жаңадан қосылған, соңынан қосылған сіз. 2023 жылы қосылдым. Иә, 2 жыл болған екен. Өзіңіздің сезіміңізбен бөлісіңіз, қалай болды? Негізі біз командада 2 қызбыз, және бишілермен қосқан кезде, бишілердің де арасында қыздар бар негізінде. Қазір өкінішке орай келе алмады.
менің әжем туралы айтатын болсақ, мен жастайымнан бала кезімнен әжеме атаның қолында өскен қызбын. Менің әжем қазақ әдебиетіне баулыды, мені жастайынан, сондықтан да болар мен өнерге өте жақын болып өстім. Және екінші курстан бастап, қателеспесем, 2021 жылы мен музыкалық жас көрермен театрына жұмысқа кіріп, сол жерде әртүрлі жанрдағы спектакльдерде рөлдерді сомдап, енді музыкалық жас театр болғаннан кейін бізде актерлық шеберлікпен орай музыкада қатар жүреді әрине. Сол кезде Расул ағайымыз мені байқаған сияқты ма білмеймін. Сол кезде айтты, міне бэк-вокалға адам іздеп жатыр екен, өзіңнің бағыңды сынап көр, сенің талантыңа сенемін, осындай өлеңдерді жатта деген сияқты. Мен уайымдап, әрине бір қызық жағдай, мен қателеспесем 7 жасымда осылай деп жазған екем. 8 жасымда Димаш Құдайбергенұлымен бірге ән айтқым келеді деп. Сол кезде мен 24-ші жылы өзімнің енді шкафтарымды ақтарып жатсам, дәптерімде солай жазып қойыппын. Қазір енді өкінішке орай әжем де атам да жоқ. Әжем кетер кезде айтқан болатын, сенің әртіс болатыныңа сенем деп. Енді қазір сол жолда енді қадам басып келе жатырмын. Шүкір, әжеңнің, атаңның тілеуімен, балалық арман. Балалық арман осыған дейін жетіп отырсың. Қуаныштымыз яғни сіз үшін. Аффирмация деген бар екен. Көрдіңіздер ғой, жазып, керемет дүние. Қуаныштымыз сіз үшін. Енді бір хореографтың пікірін оқып қалып едім, қанша би қойып жүрмін, бірақ Димаштың әндеріне би қою қиын дейді. Бауыржан солай ма? Бұл хореограф Бауыржан. Мен Димашпен 2019 жылының жұмыс істеймін. Арнау концертпен. Мені шақырды. Енді біз командаға Мансұр қалай келді деп сұрамай қояйық. Жалпы командада тәртіп қалай? Қатал ма? Сіз қаталсыз ба? Жігіттер қалай? Қатал ма? Мансұр айтшы, қатал ма? Ойлар. Қатал емес пе? Басында қатал болуға тура келді. Ең бірінші мен құрамды жинаған кезде бірінші мақсатым кәсіби деңгейлері, екіншіден адамгершілігі, содан кейінгі сахнада өз-өзін ұстауы деген сияқты бәрін бір арнаға тоғыстырып, сондай команда жинаған болатын. Қазір енді жаңада айтып өткенде адамгершілігі мол адамдармен енді жұмыс жасау оңай. Бұл жерде біріншіден Димаштың өзінің адамгершілігін енді ол бәрі біледі, қаншалықты ол кішіпейіл екен. Жалпы құрам мүшелері Димаш барлығымен келіп бүйтіп амандасып, үйін, жолдасын, баласының атымен сұрап жатқанда құрам мүшелері кейде таңғалып жатады, себебі ондайды көрмеген, ондайға үйренбеген ғой жалпы. Енді содан кейін Димаштан кейін өзіміз Қанат ағамыз бар, өзіміздің көрген тәрбиеміз бар деген сияқты жанұялық құндылықтарды бірінші орынға шығарып, содан кейін жұмыс жасау оңай, жеңіл. Қазір енді қатты қатал емес сияқтымын соңғы кездері, Жоқ, концерттен соң және де біздің команда емес, менің достарым деп таныстырады көбіне. Димаштың байқағанымыз, әрқайсыңызды жеке-жеке. Енді осы ретте үлкен бір турды аяқтадыңыздар. 12-13 мемлекет, қателеспесем, аралап шыққан, ең өздеріңізге 20-дан асты. 20 қала. 20 қала, 20 қаланы араладыңыздар осы турдан. Ел 17 ма? Нақтылап алайық, осы жерге барды. Біздер концерттердің көптігі соншалықты шатасып, тіпті кейде таңғы ас ішіп отырғанымызда, мысалы, қай елде жүргеніміз кейде шатасып отырмыз, шатасатын да уақытта келдік енді. Күшті ғой. Енді осы ретте жеке-жеке сұрап өтейін, қай қаладағы тур ұнады, немесе қай қала ұнады, қай концерт ұнады? Нақтырақ осылай сұрақ қояйық. Темірлан, өзіңізден бастайық. Мен қайырлы кеш. Бағандан бері енді жақсы сөздер айтылып жатыр ғой. Қосыламын. Бәріне қосыламын. Барлық концерт өз алдына ерекше. Жалпы енді өзіме ұнаған айтып кететін болсақ, осы биыл болған Нью-Йорк қаласындағы Мэдисон Сквер Гарден. Димаш та сахнаның артында дайындық кезінде айтып келеді. Домбырамен қобыз құляш дейді, Америкада ойнайды. Сол сияқты Мэдисонда ойнаған жалпы өзіміздің қазақтың домбырасын Димаштың арқасында да жалпы бүкіл әлемге паш етіп жүрміз. Одан кейін Мексика еліне барған болатынбыз. Мексиканың енді көрермені шынымен ерекше болды.
аэропорттан бастап Билет бір күнде сатылып кетті қате. 8 минут. 8 минутта. Бірінші концерттің билеттері 8 минутта сатылып кеткен. Екінші концерттің 20 мандық стадионын 15 минутта қателеспесем иә, 15 минутта сатылып кеткен. Билеттер содан ақ білуге болады деп ойлаймын. Көрерменнің махаббаты жалпы. Енді Темірлан аға айтып өткендей, әрине алдымен Нью-Йорк қаласындағы Madison Square Garden сахнасы, және мен үшін Лондон деп ойлаймын. Өйткені Лондондағы эфирді мен айтпақшы тікелей эфирде қарадым. Ерекше концерт болған сияқты. Өйткені аудиторияның өзі сіздерді бір ерекше жақсы көріп тұрғаны сезілді. Сіздердің өздеріңізде бір ерекше сезімде болатын шығарсыздар. Сіздерге шетелдіктер қазақ тілінде ән айтып отқан кезде. жылап та қоямыз арасында. Жақты ғой. Мазыр, сізге қайғала? Бүкілі. Расул? Маған да сол барлығы, бәрімен келісемін. Бірақ енді ең ерекшесі есте қалған бір эмоциямен. Бұл енді біздің Stranger Tour 3 жыл болды ғой, енді ең соңғы концерт, Ригада болған концерт. Есте қалды, ерекше, өйткені сахнада тұрып айтқан сөз. Не бәрі күлдіңдер ғой? Бәрі күлді. Еске бір әсер алдыңыздар ғой. Иә, біздерде, мысалы, мен білген жоқпын, өйткені бірақ сахнаға шығып, сол сөздерін айтқан кезде, бізде осындай, осы соңғы концерт деп, Stranger турын осымен жабамыз дегенде, ана көрермендердің көзі, аналардың сұрауы кәдімгідей ерекше болды. Өйткені жібергісі келмейді, бірақ ол да үлкен тарих болды. Сол үшін, мен есіме Рига қалады. Жақсы, ал не себепті күлдіңіздер? Не болды сахнада? Қызық болды ба деймін? айтшы, Темір. Ерлан айтыңыз. Мансұрға қатысы бар. Иә, бұл концертте Баука өлең айтты бізде, тау ішінде ән айтып, ән айта алмайды екен біліп қойдық десең. Бұл концерт жалпы енді соңғы концерт болды. Жақсы жаңағыдай қиындықтар да болды. Оны енді біраз адамдар жазып жатыр енді жалпы. Енді оны айтпасқа тағы болмайтын болар енді. Біз жаңағыдай құрам халықаралық дегеннен кейін сол күнгі концертке бізге біздің дауылпашымыз, барабаншымыз және тағы бір екі музыкантымыз өкінішке орай келе алмай қалды. Себебі жаңағыдай самолеттердің уақытының ауысуымен біздің концерттің уақытына келмей қалды. Мәссаған. Қалай шықтыңыздар? Иә, бұл ситуациядан шығуға тура келді. Себебі енді мен как жетекші ретінде бір сондай жауапкершілікті мойныма алуым керек болды. Қорқыныш болды, әрине, бірақ ешкімге көрсетпейсің оны. Барлығын ештеңе етпейді, дым қысылмаңдар. Бұл жерде енді барабаншымыз енді жүрегі ғой жалпы былайша айтқанда команданың. Енді бұл айтып отқан себебімде Димашты өзі сахнада айтқан болатын ол туралы. Сол үшін қорықпай айтып отырмын десең, ол жерде жаңағыдай өзім айтып өткендей команда мүшелерін жинаған кезде мен балалардың тағы да бір қырын қойған болатынмын, осындай қыры болу керек деп, ол барлығы музыканттар жеке-жеке аранжировщик болу керек, ән өңдеуші былайша айтқанда. Ән өңдеуші, неге ән өңдеуші болу керек? Себебі ән өңдеушілердің аздап ойлау қабілеті басқа музыканттарға қарағанда өзгеше болады. Себебі бұл жерде композиторлық, кез келген ситуациялардың шығып өтуі деген сияқты. Одан екінші қыры ол мультиинструменталист болу керек деген сияқты сондай не қойған болатын. Бес-аспап болу керек, иә. Бізде перкуссияда ойнайтын Фидель деген бауырымыз бар, кубалық. Оны сол 3 жыл болды арамызға қосылғалы. Одан сол командаға алған кезде ол біріншіден ән өңдеуші, перкуссияда ойнайды және дауылпашшы, барабаншы. Сол қырын меңгеріп алған болатынмын, бірақ сол кезде мен балаларға айтқам, неге бұны таңдап жатсың дегенде, менің әртүрлі ситуациялар болады. Соған байланысты, мысалы бір концертке бір ауырып қалады, шыға алмай қалады, сондай кезде орнына ауыса салатын ғой деген уақытта маған сенің ойлайтының жаңа негативті ойлап тұрсың деген сияқты әңгіме айтқан болатын. Сіз реалистсіз. Топ құрам, мен реалистпін, иә. Сол бір нем өзімді мақтап өтіп кетейін десең. Айттым ғой, дедіңіз ба? 3 жылдан кейін, иә. 3 жылдан кейін айттым ғой қалдық, иә. Енді жаңа күлген себебі жігіттердің барлығымыз концерт басталайын деп жатыр, бірақ жаңа Фидель 6:30-да ұшып келу керек, концерт 7:30-да. Бірақ оның барабанда ойнағанын менен басқа ешкім көрмеген. Барлығы былайша айтқанда қорқып, күмәнмен қарап жүрді. Димашта айтты, мен сен уайымдама, демала тұр, барлығы жақсы болады, ойдағыдай болады. Фидель ұшып келді, келген бойда
сахнаға көтерілді де бір-екі барабан соғып барады да өзіне келтіріп алды да ыңғайлы қалып болды, концертті бастап кеттік. Бірінші ән, екінші ән дайындалып үлгерген жоқ, себебі оның алдында бір репетициямызда дайындығымызды сұраған болатынмын Фиделден. Сен жалпы барабанның партиясын білесің бе? Енді оныкі перкуссия аспабы ғой. Оның айтқаны маған, мен тек қана барабан емес, мен барлық инструменттердің партиясын, әннің музыкасын бәрін жатқа білем. Программасын бәрін жатқа білем. Екі музыканттар сіздерде? И сол қыры, былайынша айтқанда, сол концертті алып шығуға өте көп көмегін тигізді. И айтып өтерлік жай, бізде тек қана Фидель емес, барлық музыканттарымыз бейсаспап жігіттер. Содан кейін Мансурды біз күйсандыққа отырғызған болатынбыз. Мансур да сол жерде өзінің алғашқы концерт бағдарламасын толықтай демеп, дебютын жасап, сол жерде Мансур өзінде өнерін көрсеткен болатын барлық концерттерде. Мансур қобалжыған шығарсыз. Қалай болды? Мансур қобалжыды, ол әр ойнаған сайын апасы, енді әпкесі Раушан біздің қасымызда отырады ғой. Онда өзінің концерт барысында қызметі бар. Мансур жазатын көрінеді Раушанға. Ерлан аға не деп жатыр? Ерлан аға не деп жатыр? Соған қарағанда бағанағы сұраққа келетін болса, қатал болып тұрмын. Қатал болып. Мәссаған, тамаша. Мынау бір қызық хикая болды. Расымен де. Уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Бірінші кезекте қыздар жігіттер үлкен турдың аяқталуымен. Енді расымен де әрқайсыңыз жеке-жеке тұлғасыз. Байланыстыратын DQ Team дегенмен жеке-жеке керемет музыкантсыздар, әншісіздер, бишісіздер. Сондықтан да шығармашылықтарыңызға тек қана табыс тілейміз. Енді күймен аяқтаймыз ба? Әнмен бастап күймен аяқтайық. Сіздер келгеннен кейін. Темірлан, Ернат және Мансур. Қарсы алыңыздар.